Армысыздар, қымбатты көрермен. Қыз десе әрине сұлулық еске түсетіні айдан-анық. Жыл сайын дәстүрге айналған Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің Мистарму 2016 байқауының ұйымдастырылып жатқаны айдан-анық. Сол дайындыққа дайындап жатқан қыздардың дайындығына бірге назар аударайық. Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінде университет басшылығының қолдауымен өтетін дәстүрге айналған түрлі байқаулар бар. Соның бірі сән мен сұлулық сынға түсетін Мистарму байқауы. Мистарму 2016 байқауына түрлі факультеттерімізден жиналған ақылына көркі сай 9 қатысушы өз бақтарын сынамақ. Байқаудың алғашқы кезеңін коктейль көйлектер үлгісінде киінген арулар ортаға шығып, олардың аяқ алысы мен жүріс-тұрысы, тал бойының мінсіздігі талқыланады. Ал әрбір қатысушының шығармашылық деңгейін анықтау мақсатында аруларымыздың өздерінің өнерден кенде еместігін дәлелдеп, бірі ән айтып би билесе, енді біреулері актерлік шеберліктерін сынға салады. Сонымен қатар кешкі сән көйлектер үлгісін таныстыру сынды жалпы үш кезеңнен тұрады. Университетіміздің әнші, биші сынды белсенді студенттері де өздерінің ерекше өнерлерімен байқауға көтеріңгі көңіл күй сыйлауға дайын. Дайындық барысы қалай жүруде? Дайындық керемет. Күнде 3 сағаттан дайындаламыз. Дайындық қызу десек те болады. Ертен ары күні осы байқау болады. Сол үшін қазір жақсылап тұрып дайындалып жатырық. Дұрыс болған екен. Дайындық болып жатыр есіне, күнделікті уақыт. Бірақ күн қалды сайысқа, қобалжу бар ма? Әрине бар. Қанша дайындалсақ та, дегенмен үлкен байқау ғой. Бүкіл факультеттің атынан шығып жатырық. Универдің байқауы болғандықтан қызу дайындық, қобалжу өте үлкен деп айтсақ болады. Әр қыз мес болуға лайық деп ойлайсың ба? Әрине, сіздер өзіңіз көрген шығарсыздар. Барлық қыздар әдемі, барлық қыздар талантты, 8 қырлы, 1 сырлы десек те болады. Ақылы көркілеріне сай, әрине, қыздардың бәрі жеңіске лайықты деп ойлаймын мен. Өзім жеңген деген сенімдесің ғой, иә? Әрине, енді өзіме деген сенім үлкен. Айткені, бәрі жеңіске келеді, бірақ жеңу ол ең бастысы емес. Ең бастысы арамыздағы достық. Көрермендерді немен таң қалдырамын деп ойлайсың? Енді би дайындап жатырмын. Биім керемет шығатын шығар деп ойлаймын енді. Өнерге би көрсетесің? Иә, өнерге би көрсетемін. Сонымен таң қалдырамын деп ойлайсың көпшілікті. Иә. Алдағы сайыста саған сәттілік тілейміз, жеңіс серік болсын. Рахмет, Меруерт. Тұрғы болуға лайықты ма әр қыз? Иә, әрине лайықты деп ойлаймын. Саған алдағы уақытта сайыста сәттілік және жеңіс тілеймін. Рахмет. Мінеке қымбатты көрермен, аруларымыздың дайындық барысына бірге куә болдық. Мистарму 2016 байқауын атанатын қай ару екенін білгіңіз келсе, 7 қараша сағат 3-те болатын жастар сарайында өтетін байқауды жіберіп алмаңыздар. Сіздермен болған студенттік студия және мен Меруерт Тоқмолдаева.